Енді борышкерлерге шетелге шығар алдында 5 күн бұрын ескерту жіберіледі. Бұған дейін қарызы бар азаматтар сыртқа шығуға рұқсаты жоқ екенін ұшар алдында ғана біліп, рейстен түсірілетін. Әділет министрлігінің хабарлауынша шетелге сапарлауға тыйым салынатын қарыз сомасының шегі 20-дан 40 айлық есептік көрсеткішке дейін көтерілді. Сондай-ақ елден шығуға уақытша шектеу қою және күшін жою мерзімдері, тәртібі мен негіздері қайта қаралды. Енді соған сәйкес сот орындаушылары шектеулерді 3 күн емес, 1 күнде күшін жоя алады. Айта кетейін, осыған қатысты заң күні кеше ғана күшіне енді.